Солтүстік Қазақстан облысында күзгі әскерге шақыру науқаны басталды. Ол желтоқсан айының соңына дейін жалғасады. Бейінді департаменттің бөлім бастығы Әнуар Ыбыраевтың айтуынша, жаңа жылға дейін аймақтан 500-ге жуық жігіт азаматтық борышын өтеуге аттануы тиіс. Көктемгі кезеңінің қорытындысы мәлім. Алғашқы жарты жылдықта теріскеден 433 азамат отан қорғаушылар қатарына қосылыпты. Жоспардың орындалу көрсеткіші 91% құрады. Командалардың толмауына себеп жастардың денсаулық жағдайы және әскерден жалтаруы. Қазір бұл бағытта тиісті жұмыс басталыпты. Ведомство өзге де органдармен бірлесіп, шақыру орнына бас сұққысы келмейтін жерлестерімізді іздеуде. Айта кетерлігі, іздеу салынғандардың кейбірі шекара асып кеткен. Очередному призыву на срочную воинскую службу подлежат. Бүгінгі таңда 743 жігіт іздестіріліп жатыр. Бұл жігіттердің аты-жөнін полицияға бердік. Мамандар әскерден жалтарғандарды тауып, түсіндіру жұмысын жүргізеді және бізге жолдайды. Қазіргі таңда департаментте биылғы жылдың алғашқы командасы жасақталуда. Ол 10 азаматтан тұрады. Темірдей тәртіптен қашпаған болашақ сарбаздар 42-тің 13-ші күні Алматы облысындағы Алакөл ауылына аттанады. Жігіттер шекара шебінде қызмет етеді.